Астанада салық төлеушілерге қызмет көрсететін орталық ашылды. Елорда тұрғындарына жаңа мекеме қалай көмектесе алады? Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары, алдымен аңдатпа. Қырғызстан қазақстандық астықты 100% көлемде импорттайды. Алдағы 5 жылда машина құрастыру саласындағы қазақстандық үлес 50% деңгейіне жетуі тиіс. Астанада салық төлеушілерге қызмет көрсететін орталық ашылды. Жаңа мекемеде кез келген салықтық есепті электронды түрде жіберуге болады. Бүгінгі таңда мемлекеттік кірістер басқармалары мен салық төлеушілер электрондық түрде байланыс орнатуға ауысып жатыр. Салық төлеушілердің 95% салықтық есептерді электронды түрде жіберуде. Олардың көпшілігі есепті электрондық түрде тапсырған ыңғайлы екеніне көз жеткізді. Ақпаратты қабылдау және өңдеу орталығының ашылуы қызмет түрін пайдалану уақытын қысқартады деп есептейміз. Қызмет көрсету электрондық кезек негізінде жүргізіледі. Жаңа орталықта электрондық түрде қызмет көрсететін арнайы терминал орнатылған. Алғашқы келушілердің айтуынша, салықтық есеп тапсырудың осы түрі ыңғайлы әрі уақыт үнемдейді. Естеріңізге салайық, ағымдағы жылдың маусым айындағы мәлімет бойынша Астанадағы шағын және орта бизнес субъектілерінің саны өткен жылмен салыстырғанда 13% өскен. Бүгінгі таңда олардың саны 95406, оның ішінде 26000-ы заңды тұлға және 59000-ы жеке кәсіпкерлер. Қырғызстан ішкі нарықта пайдаланатын 100% астықты Қазақстаннан импорттайды. Көмірдің де осы көлемін айырғалпақта ғайындар біздің елден алады. Қырғызстан экономика министрлігі келтірген мәліметтерге сүйенсек, Еуразиялық одаққа мүше мемлекеттер Қырғызстан үшін негізгі сауда саттық әріптестері болып табылады. Жалпы алғанда, Еуроодақ мемлекеттерімен сыртқы сауда көрсеткіші 39.6% құрайды. Еуроодақ елдерінен импорт айтындары ауыл шаруашылығы, тамақ және жеңіл өнеркәсіп өнімдері. Сонымен қатар, астық пен көмірден бөлек Қазақстан Қырғызстанға қиыршық тас, акт, цемент, темекі өнімдері, табиғи газ және биорганикалық химия өнімдері тасымалданады. Орташа алғанда, 53%-дан кем емес өнім Қырғызстанға экспортталады екен. Алдағы 5 жылда машина құрастыру саласындағы қазақстандық үлес 50% деңгейіне жетуі тиіс. Еліміздің кәсіпкерлері қазақстандық тауарларға деген бәсекелестікті осылай шарттырмақ. Қазақстанның машина жасаушыларының одағы басқармасының төрағасы Мейрам Пішембаевтың айтуынша, тек осындай жағдайда ғана Қазақстанда шығарылған өнімдер Еуразиялық экономикалық одақ аясында бәсекеге қабілетті болмақ. Өткен 5 жылдықта ол жаңа айттық қой, ол бөлшектерде жинап шығаратын сборка болды бізде. Ендігі мынау 5 жылдықта біздің алдымыздағы қойып отқан мақсат сол автомобильдердің және шығарып атқан тракторлардың автокомпоненттері кем дегенде 50%-ға жеткізу керекпіз біз. Өйткені 50%-ға біз жеткіземесек, біз мынау Ресеймен, Беларусьпен, тағы Киргизия, Армения біріккен экономикалық бірлестігімізде өзіміздің заттарымызды біз сата алмаймыз 2020 жылдан кейін. Биыл машина құрастыру саласындағы экспорт көлемі 60 миллион долларды құрады. Әсіресе автомобиль мен аккумуляторлар және электростанциялар мен мұнай газ саласына қажетті құрылғылар экспортталған. Сонымен қатар, Мейрам Пішембаев әлем экономикасындағы тұрақсыздыққа және оның Қазақстан экспортына әсеріне қарамастан, отандық өнімдердің қарқынды түрде дамуына мүмкіндіктер мол екенін жеткізді. Наименований готовых изделий, которые Казахстан сегодня, наша машиностроение выпускает и поставляет на предприятия. Сонымен қатар, біз экспорттайтын құрылғылар мен саймандар бар. Олардың саны 1000-ға жуық. Бұл жұмыс мемлекеттік индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының алғашқы 5 жылдығында іске аса бастады. Мұнай-газ саласындағы машина құрастыру осы жылдары қарқынды түрде дамыды. Бүгінде біздің мұнай-газ саласындағы машина құрастыру мекемелері кедендік және еуразиялық одаққа мүше мемлекеттерге тауар экспорттауға дағдылануда. И нефтегазовое машиностроение очень динамично развивалось эти годы. Осымен хабарымыз аяқталды. Біз корпоративтік сектордағы жаңалықтарды бақылауды жалғастырамыз. 24 кезет арнасымен бірге болыңыздар.